Астана балет ұжымы қала күні қарсаңында «Сағым сәттері» және «Ғашықтың тілі» атты екі бірдей жаңа туындыны көрермен назарына ұсынды. Шынайы шығармалардың тұсаукесерін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев та тамашалады. Тың туындылар жаңа тәсілмен жасалып, заманауи үлгіде сахналанған. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл заман талабына сай балет үлгісі. Әйгілі Қытай хореографы Исян Жанның «Сағым сәттері» қойылымы әйелдің жан дүниесі жайында сыр шертеді. Ал қазақстандық балетмейстер Мукарам Авахридің жаңа туындысын ақылдың гені Абайдың әдеби әлеміне құштарлықтың жарқын үлгісі деуге болады. Көңілі толған көпшілік қос қойылымды елорда күніне тамаша тарту деп тарқасты.